Еліміздегі өзен суын тиімді пайдалана алмай отырмыз. Бүгін мәжілісте трансшекаралық өзендердің су ресурстарын пайдалану жайы талқыланды. Депутаттардың айтуынша, Қазақстанның жерүсті су ресурстарының қысқаруы байқалуда. Қазақстан Евразия континентіндегі су ресурстарынан айтарлықтай тапшылық көріп отырған мемлекеттердің бірі. Республиканың жерүсті суларының жартысы шекаралас елдердің аумағынан келеді. Қазақстан мен Қытайдың аумағынан 24 трансшекаралық өзен ағып өтеді. Қытай жағы өзіне аумағында жаңа су қоймаларын салып, суды өз жерінде пайдалану жолдарын біздің елмен есептеспей пайдаланудың салдарынан біз су тапшылығын көріп жатырмыз. Оның экологиялық үлкен мәні бар. Егер де қалыптасқан бұрынғы келе жатқан ережені сақтамай, әр ел өзінше әрекет жасайтын болса, ол келесі басқа елдерге зардабын тигізеді. Бұл біздің енді өзекті үлкен мәселеміз мынау Балқаш, Зайсан өзендері. Егер де осы өзендердің ережесі дерінше тәртіппен келмейтін болса, Аралдың трагедиясы осы өзендерге де келуі ғажап емес.